Теңгенің АКШ долларына шаққандағы бағамы бұрын соңды болмаған көрсеткішке жетті. Сарапшылар мұны науқандық факторлармен, Ресей рублінің құбылуымен және сауда соғыстарының әсерінен деп түсіндіріп отыр. Бұдан бөлек ұлттық банк ақша айырбастау саясатын күшейтпек. Дәлірек айтсақ, ақша айырбастау бекеттерінің жаңа жұмыс тәртібін бекітуді ұсынды. Дулат Хабиболлаев рет-ретімен баяндайды. Бүгін теңгенің 1 долларға шаққанда орташа бағамы 386.97 тиын болып бекіді. Бұл бұрын болмаған орташа бағам. Ақша айырбастау бекеттері тәртіпке сай осы бағадан ары бері 6 теңге дәлізінде ауытқи алады. Мысалы, Астанадағы ақша айырбастау орындары 1 долларды қазір 387-388 теңгеден сатуда. Валюта бағамының бұлай өзгеруіне бірнеше фактор әсер еткен. Ол рубльдің құнсыздануы мен мұнайдың аздап арзандауы және ақыштың ақша саясаты. Сонымен доллар бағамы не болмақ? Не напрямую, конечно же, курс теңге напрямую не зависит. Теңге бағамы әрине Трамптың саясаты немесе Қытайдағы юаньның құнына тікелей байланысты емес. Дегенмен бұл факторлар әсер етеді. Қазір әлемдегі ахуал тұрақсыз болып тұр. Яғни доллар бағамын ұстап тұру қиынға түседі. Меніңше доллар бағамы өседі. Нақты қаншаға өсетінін басып айту қиын. Себебі бұл процеске ұлттық банк кейде жария түрде, кейде жарияламай араласып отырады. Өзге сарапшылар жаз мезгілінде долларға сұраныс артатынын айтты. Дегенмен доллар бағамының құбылуының басқа да факторлары бар. Главная причина. Теңгенің құнсыздауының басты себебі ретінде мен ақыштың қайта қаржыландыру ставкасының 25%-ға өзгеруін айтар едім. Мұнай бағасын төмендеуі де кері әсер етіп тұр. Бұл жекелеген адамдарға қиын болғанымен экономикада баланс орнату үшін оң әсер етеді. Ақша айырбастауға қатысты тағы бір жаңалық. Ұлттық банк жаңа жылдан бастап валюта ауыстыру бекеттерінің жұмыс уақытын шектеп, ақша алмастырған азаматтардың жеке мәліметтерін тіркеп отыруды ұсынды. Басты мақсат сыртқа ақша ағымын азайту, қолма-қол ақша айырбастауды реттеу. Ұсыныс әзірге талқыланып жатыр, алайда сарапшылар бұл бастамаға күдікпен қарайды. Представим, что я турист из Франкфурта на Мане. Мысалы, мен түн ортасында Қазақстанға ұшып келген туристпін делік. Мен таксиге отыру үшін долларымды теңгеге алмастыруым керек. Бұл сонда қалай болады? Ұлттық банк халықтың пікірін ескеріп, бұл бастамадан бас тартады деп ойлаймын. Олай болмаған жағдайда кейбір елдердегідей базарларда немесе түнде валюта сататын делдалдар қаптап кетеді. Бұл кімге болса да жақсылыға келмейді. Сарапшылар мұндай жаңалықтарды енгізбес бұрын көрші елдердің тәжірибесін зерттеп, зерделеген жөн дейді. Дегенмен нақты шешім жыл соңына қарай қабылданады. Ал елімізде доллар бағамының күрт өсуіне қазір ешқандай негіз жоқ дейді қаржыгерлер. Дулат Абибуллаев, Жасұлан Жақсай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.